Қайырлы кеш арнамыздың тұрақты көрермендері, Көкше арнасында сазды сәлем Бурабай әндері құттықтау бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Эфир тізгінінде мен Балауса Жақсыбай және менің әріптесім Альмира Сатыбаева. Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сазды салем Бурабай Индира». Уважаемые телезрители, у вас есть прекрасная возможность поздравить своих родных, близких, друзей и коллег, обратившись к нам по адресу город Кокшетау, улица Мактай Сагдиева, 19. От всей души вас поздравляем! Примите наши пожелания. Пусть люди, что вас окружают, любовь вам дарят и внимание. Здоровье крепким будет пусть, а счастье чаще в дверь стучится. Пусть стороной обходит грусть, пускай мечта осуществится. Чудесным будет настроение, свершений ярких вам побед, благополучия, везения и жизни долгих-долгих лет. Примите следующую музыкальную композицию от телеканала Кокше. Стать папой – это очень важно, приносят дети счастье в дом. И к этому стремится каждый, достоин зваться кто отцом. Стать папой многие мечтают, а ты уже сегодня стал. Пусть поздравления не смолкают, ведь самый лучший
10 астам. Бізге әр күн сайын Ақмола облыстық перинаталдық орталығының мамандары қанша кішкентай періште жарық дүние есігін ашқандығы туралы мәліметпен жағымды жаңалықпен бөлісіп отырады. Бүгінде қанша бүлдіршін дүние есігін ашты екен, бұл сұрағымыздың жауабын Әсел Асылбекқызынан сұрап көрейік. Сәлеметсіз бе, біз сізді тыңдап тұрмыз. Ата-аналарды шын жүректен құттықтаймыз. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары болсын. Асель Асылбековна, это прекрасная новость. Телеканал Кокше выражает благодарность и дарит следующую музыкальную композицию семьям, у которых появилось на свет огромное счастье. Рождение ребеночка. Қарапайым қазағым. Ата дәстүр салтын сақтаған, бабасының ақ үмітін ақтаған, балаңмын деп сенің мақтанам, алтын есігі. Жасай берсін жарқын есімін. Ай менің күнім, ай малағам. Жайна достар, жайна далам. Жүрегі нәзір ғажабым, қарапайым қазағым. Ай менің күнім, ай малағам. Жайна достар, жайна далам. Жүрегі нәзір ғажабым, қарапайым қазағым. Самал желі балдай ауасы, көз тоймайды өзің қарашы, қандай ғажап бұл қазақтың даласы. Қаратау мен Алатау асқақ, Атырау мен Алтай арасы. Ай менің күнім, ай малағам. Жайна достар, жайна далам. Жүрегі нәзір ғажабым, қарапайым қазағым. Ай
Ты стать военным пожелал, мы волновались, ты мечтал. А вдруг я буду генерал? Ну что ж, солдатом уже стал. Гордимся мы тобой, сынок, ты дал родителям урок. Отчизну на словах любить, ничто, ей надо служить. Если надо защищать и даже жизнь свою отдать. Индеше келесі кезекті жігерліде рухты сарбаздардың сәлеміне береміз. Көкшетау қаласындағы 55-10 әскери бөлімнің сарбаздары өздерінің ата-аналарына, туған туыстары мен жора жолдастарына жалынды сәлем жолдайды. Я рядовой Дычкаев, прибыл в воинскую часть 55-10 город Көкшетау, из города Костанай. Хотел бы передать привет всем своим родным, близким, маме. Хотел бы пожелать здоровья, счастья всем. Дәл осындай рухты сарбаздарымыздың жылы лебізіне ортақтаса отырып, сарбаздардың туған туыстарына мына бір сазда өлеңді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Қарызым, еш нәрсемен өтелмейді ау парызым. Жауаптымын жанарыңнан сырғанаса тамшы жас. Ауырмашы, аман жүрші, көз алдымда көріні. Арамыздан ұзамашы бөліні. Көңіліңе аяу түссе, шырылдайдай жүреді. Жалы
Сазды сәлем Бурабай өндері бағдарламасы туған туыстар мен ет жақындарының арасында алтын көпір орнатуға қашанда дайын. Сондықтан да отбасыларыңызда болып жатқан кез келген қуанышты бізбен бірге бөлісуді ұмытпаңыздар. Алыстағы жақындарға жолданған ізгі ниеттеріңізді өздеріңізге асқан ілтипат пен жеткізуге біз қашанда дайымыз. Құрметті телекөрермендер, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Вот и подошла к концу музыкально-поздравительная программа «Сазды салем Бурабай Индира». Но мы с вами не прощаемся, а говорим до новых встреч!